Ойна да сөйле. Сәлем, менің кішкентай досым, сәлем. Қалың қалай? Бәрі жақсы ма? Иә. Ку-ку. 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 Қарашы, біз қайдамыз? Біз зоопаркқа келдік. Иә. Онда көп жануарлар бар шығар. Ал кеттік пе? Иә, кеттік. О, қарашы, анау касса. Бізге билет сатып алу керек. Билет 200 теңге тұрады. 1, 2. Маған бір билет беріңізші. О, рахмет. Қарашы, бұл не? Бұл біреудің үйшігі ме? Иә, бұл үйшік. Мұнда арыстан тұрады. Иә, сәлем, арыстан, сәлем. Арыстан қалай дыбыстайды? Иә, рар, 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 рар дейді арыстан. Иә, қарашы, оның жалы қандай үлкен, ал тістері қандай дәу. Ол тістерімен қап-қап етеді. Қап-қап, қап-қап, қап-қап. Қарашы, арыстан ұйықтап қалды. Ол көп ұйықтайды. Сау бол, арыстан, сау бол. Рар. О? Естің бе? Қарашы, біздің өз арыстанымыз бар екен. Бәрекелді. Сәлем, арыстан. Рар. Жағдайың қалай? Рар. Сені сипауға бола ма? Рар. О, сенің жалың қандай жұмсақ. Рар. Енді біздің өз кішкентай арыстанымыз бар. Рар. О, қарашы, тақтайшада мұнда кенгуру тұратыны жазылған. Кәне, оны іздейік. Міне, біз оны таптық. Иә, бұл кенгуру. Иә, бұл кенгуру. Қарашы, кенгуру секіріп жүр. Иә, секір, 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 секір. Бірге секірейік. Кәне, онымен бірге секірейік. Иә, секір, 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 секір. Кенгурумен бірге секіреміз. Секір, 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 секір. Кенгурумен бірге секіреміз. Иә. Ал, кәне, кім алысқа секіретінін көрейік. Дайындаламын, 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 секірдім. Иә. Иә, кенгуру өте алысқа секіреді екен. Иә, сау бол, кенгуру. Вау, қарашы, бұл кім? Бұл жылқы ма? Жоқ. Мұнда есек болуы мүмкін бе? Жоқ. Бұл кім екен? Қане, ағашқа шығып көрейік. Опа, опа. Жоғары, жоғары. Бұл жираф! Иә, жираф! Сәлем, жираф! Ол ағаштағы жапырақтарды жеп жатыр. Иә! Асың дәмді болсын, жираф! Жирафтың мойны қандай ұзын екенін көрдің бе? Иә, ол кез келген ағаштың жапырағына жете алады. Жақсы, бізге әрі қарай жүру керек. Сау бол, жираф. О? Ой, бұл не болды? Бұл жирафик қой, иә, бұл жирафик. Сен менімен бірге жүргің келе ме? Иә. Менімен ойнағың келе ме? Иә. Менімен дос болғың келе ме? Иә. Ой, мен де сенімен дос болғым келеді. Енді біз сенімен доспыз. Иә. Бұл аю. Иә, бұл аю. Сәлем, аю. Оның қалай дыбыс шығаратынын білесің бе? А? Иә. А-а-а. А-а-а. Иә, дәл солай. Кәне, бірге жасайық. А-а-а. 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 Күшті. Ал сен аюдың қалай жүретінін білесің бе? Қара, мен саған көрсетемін. Міне, дәл былай. Дәл былай. Иә. Үлкен қоңыр аю. Үлкен қоңыр аю. Аю отыр партада, екі қолы қалтада. А дейді, Б дейді, ырға тілі келмейді. Аю отыр партада, екі қолы қалтада. А дейді, Б дейді, ырға тілі келмейді. Раушан. Робот. Ырға тілі келмейді. Аю отыр партада, екі қолы қалтада. Апай сабақ сұраса, ұйықтап кетті масқара. Аю отыр партада, екі қолы қалтада. Апай сабақ сұраса, ұйықтап кетті масқара. Бұл кім болды? Кім сондай жылдам? Үсті толған қара ала жолақ өзі өте жылдам жүгіреді. Бұл зебра! Иә, бұл зебра! Сәлем, зебра! Мен де солай тез жүгіргім келеді. Былай, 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 былай. Иә. Ой, ол тағы да қашып кетті. Бірақ ештеңе етпейді. Өйткені біздің өз зебрамыз бар. Иә, сәлем, зебра. Біздің зебрамыз да жүгіргісі келеді. Иә. Зебра, кәне, бірге жүгірейік. Бір, екі, үш, кеттік! Тоқтадық. Тағы да жүгірейік. Тоқтадық. Тағы да жүгірейік. Тоқтадық. Тағы, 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 болды. Шаршадық. Зебраларды санап көрейік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бұл жерде бес зебра бар. Жарайсың. Тыңдашы, бұл не қылған дыбыстар? Өте қызық. О, бұл тотықұс. Иә, сары тотықұс. Иә, сары. Тағы бір сары тотықұс. Иә, сәлем. Қарашы, бұл жерде қызыл тотықұстар бар. Иә, қызыл тотықұстар. Сәлем. Вау, олар қандай әдемі. Кәне, оларды санайық. Бір, екі, үш, төрт, бес. Иә, бұл жерде бес тотықұс бар екен. Уф, күн ыстық болып кетті. Қазір балмұздақ жесең ғой. Ням, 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 ням. Қарашы, балмұздақ сататын дүңгіршек. Бәрекелді. Сәлеметсіз бе? Сәлем. Маған балмұздақ беруге бола ма? Әрине. Қайсысы? Анау, қоңыр түстісі. А, шоколадты ма? Иә. Ә? Тағы қызыл түстісін беріңізші. Құлпынай ма? Иә. Тағы сары түстісін де алуға бола ма? Банан ба? Иә. Тағы жасыл түстісін де беріңізші. Фисташка ма? Иә. Және анау көк түстісін. Баблгам ба? Иә. Міне, дайын болды. О, алақай. Қанша тұрады? 500 теңге. Міне, алыңыз. О, рахмет. Сау болыңыз. Мұнда кім тұрады екен? Суда біреу бар сияқты. Иә, онда анық біреу бар. Мен біреудің көздерін көріп тұрмын. Мен оның кім екенін білетін сияқтымын. Бұл... Қане, бірге айтайық. Бұл бегемот. Иә, бұл бегемот. Қарашы, ол қандай үлкен. Сәлем. Оның аузын қалай ашатынын қарашы. Міне осылай, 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 осылай. Ол қайтадан суға батты. Бір шығып, бір батады. Бір шығып, бір батады. Бір шығып, бір батады. Бір шығып. Қарашы! Енді бізде екі бегемот бар. Иә! Бірі өте үлкен бегемот, ал екіншісі кішкентай. Үлкен бегемот қайда? Иә, міне ол. Ал кішкентай бегемот қайда? Иә, міне. Иә, екі бегемот. Жарайды. Бегемоттарға сау бол деп. Әрі қарай жүрейік. Жоқ. Сен тағы ойын ойнағың келе ме? Иә. Жарайды. Отырамыз. Қайта шығамыз. Отырамыз. Қайта шығамыз. Отырамыз. О, бұл кім? Бұл маймылдар. Иә, бұл маймылдар. Олар қалай сөйлеседі? У-у-а-а, у-у-а-а, у-у-а-а. Қандай күлкілі маймылдар. Иә. Олардың бұтақтан бұтаққа қалай секіретінін көрдің бе? Иә. Міне дәл осылай. Міне. Міне дәл осылай. Маймылдардың не жегенді жақсы көретінін білесің бе? Иә, банан. Дұрыс айтасың, банан. Оп, оп, оп. Күшті. Қане, маймылдарды санайық. 1, 2, 3. Тағы бір маймыл. У-у-у. А-а-а. У-у-у. Тағы бір рет санайық. 1, 2, 3, 4. 4 маймыл. Иә. У-у-у-у-а. У-у-у-у. У-у-у. Бұл не? Оу, бұл келе жатқан піл. Иә, піл. Бәрекелді. Қандай үлкен піл. Иә, қандай үлкен. У-у-у. У-у. Піл қалай жүреді? Міне, осылай. Тоц, тоц, тоц. Тоц, тоц, тоц. Тоц, тоц, тоц. Иә. Ал тағы піл өзінің тұмсығымен үстіне су қоя алады. Қарашы. Қай піл үлкенірек? Дұрыс, өте жақсы. Уф-уф-уф. О, мұнда қандай суық? Меніңше, мұнда ақ аю тұрады. Иә, ақ аю. Иә, ақ аю. Ақ аю, ақ аю, ақ аю. Сен ақ аюлардың жүзуді жақсы көретінін білесің бе? Иә, олар өте жақсы жүзеді. Міне, дәл осылай. Олар кішкене ұйықтайды, сосын тамақ жейді, сосын қайтадан жүзеді. Содан кейін тағы ұйықтайды, тағы тамақ жейді және қайтадан жүзеді. Қарашы, мынау кім? Бұл, бірге айтайық. Пингвин! Иә, пингвин! Сәлем, пингвин! Қарашы, пингвин қандай қызық жүреді! Пингвин сияқты жүрейік, пингвин сияқты жүрейік, пингвин сияқты жүрейік. Ал мынау не? Бұл жұмыртқа. Иә, бізде де жұмыртқа бар. Пингвиндер жұмыртқаны осылай жылытады. Міне осылай, міне осылай, міне осылай. Ал сосын жұмыртқадан кішкентай пингвиндер шығады. Қарашы, пингвин балапаны! Иә, бәрекелді! Олар қандай күшті! Ал енді көңілді ән айтайық. Арыстан жыртқыш екен, көп жейді, ұйықтайды. Кенгуру күлкілі, секіреді, ойнайды. Жирафтың мойны ұзын, жапырақ жейді ағаштан. Аю қызық жүреді, а дейді әрқашан. Зебра жолда жүйрік екен, желдей қатты шабады. Қара ақ жолақтары әдемі көрінеді. Зоо, зоо, зоопарк, көңілді әлем, түрлі жануар толы, жақсы көремін. Зоо, зоо, зоопарк, көңілді әлем, жануарлар адамдарды күтеді екен. Тоты құс бұтада ән салады шаттанып. Бегемот отыр суда анда мында қозғалып. Маймыл ағаштан түспей құйрықпен асылады. Піл шөп жеп тербеліп, пом пом басып барады. Пингвин қанатын қағып, суға түсіп сүңгиді. Суда өте көңілді, суды қатты сүйеді.